Құрметті достар, мини-футбол бұл өте интеллектуалды ойын, сондықтан оны баспен ойнау керек. Дәл қазір біз соны дәлелдейміз. Ендеше, құрметті достар, назар аударайық. Дәл қазір... Қызықтаймыз бағдарламасында мини-мини-футбол. Яғни ереже бойынша ортада мінекей доп тұр, екі қақпашы, екі шабуылшы. Сіздердің мақсаттарыңыз мына допты үрлеп, қақпаға салу. Өпіріп. Кеттік пе? Сонымен 1-2-3 бастадық. Пас, пас, кәні, кәні, кәні. Қақпашы. Қақпашы Мырзабек Еркебұлан допты қайтарды. Шабуылшы Есен Аманов аут, аут, аут. Жаманқұлов серік кетті. Игита тоқтатып алды. Кәні, кәні, кәні. Кәні. Қаттырақ, қаттырақ мінеге. Оң флангымен келе жатыр допы. Болмады. Қара мұны. Негізі бұл жерде отвлекающий маневр жасау болады. Кәні, кәні. Барба мына жерде не деген күрес сол флангыда. Кәні, кәні. Қаттырақ, қаттырақ. Кетті. Әнекей, әуелеп тепкен доп. Жеткен жоқ қақпаға. Мен ойымша, мінекей үш рет аутқа жіберіп қойды, сондықтан пенальти. 1-2-3. Уау! Гол! Ё-моё! Браво! Сатуаған! Дай пять, дай пять! Сатуаған! Керемет, құрмет, достар! Судьян сатуаған! Қошеметтеріңіз! Әділдік жоқ! Мини-мини-футбол! Әдеттегідей капитан гол соғып өзің командасына жеңіс тапты. Құрмет достар, қошеметтеріңіз. Керемет, керемет ойын болды. Қалай көңіліңізден шықты ма? Бәрі ойдағыдай болды деп ойлаймын. Қиын ба екен? Қиын екен. Сіздер негізі комментаторларды танисыздар ма біздің еліміздегі? Қазір атын ұмытып қалдым, танимыз е. Көрдіңіз бе, тану керек. Не деген еңбек, ауызбен, бүкіл ойын бойы ауызбен жұмыс істеу. Сондықтан, қадірмен достар, мінеке, бұл тегінен тегін емес, сіздерге көрсеткеніміз. Негізінде футбол тек қана алаңда ғана емес, сонымен қатар алаңның сыртында да үлкен еңбекке толы дүние. Сондықтан, бұл ойынның авторы біздің комментатор досымыз Еркін Нұржанұлына сәлем. Игида, вот ты лучший вратарь мира. Каково сыграть против лучшего вратаря Туркестана? Было очень сложно. Ну, просто мне фартово, что наш капитан со мной в команде. То есть мне не фартануло, да? Қошеметтеріңіз, құрметті достар. Мини-мини-футболдан әлем чемпиондары. Құрметті достар, сіздерге сәттілік тілейміз, сіздердің жетістіктеріңізді біздің үлкен футболға берсін. Футзалдан Қазақстан құрамасы бүгін қызықтаймыз бағдарламасында. Дінмұхамед Сүлейменов, Серік Жаманқұлов және Игита. Қазақстан бағдарламасында!